қаңбақ пен жантақ екеуінің тұрқы бірдей, 50-60 сантиметр биіктікте өседі. Бірақ жантақтың тамыры 20 метрге дейін төмен кетеді. Қаңбақ ары кетсе 2-3 сантиметрге тамыр тастайды. Өп еткен жел тұрса жылынып түсіп, еркінен айырылады. Жел қалай айдаса, солай қарай қаңғалақтап домалай береді. Бір шұңқырға барып күмп еткенше домалағаны домалаған. Ал жантаққа түк етпейді. Дауыл тұрса да мұрты қисаймайды. 20 метрлік тамыры бар жантақ дауылға күле қарайды. Сондықтан адамды жантаққа айналдыру үшін оның кеудесін құндылыққа толтыру керек. Ал құндылық дегеніміз не? Армысыздар, құрметті көрермендер, құрметті кітапсүйер қауым, жоба қатысушылары, құрметті біздің оқырмандар. Республикалық оқуға құштар мектеп жобасы аясында Түркістан облысы адами әлеуетті дамыту басқармасының облыстық білім беруді дамыту орталығы кітапхана кітап оқу сайысының 7-ші айлық шығарылымын бастағалы отыр. Бүгінгі біздің қатысушыларымызбен таныса отырайық. Ең алғашқы болып бізде шығатын Гүлзат Баймаханқызы, Әнес Сарайдың Еділ жайық шығармасын талдайтын болады. Екінші болып, Балжан Қайратқызы, Төлен Әбдікұлының Парасат майданын бізге талдап беретін болады. Разия Абдыразаққызы, Қазақтың жаны, Айсұлу Ниетбайқызы, Әбдіжәміл Нұрпейісовтің Қан мен тер шығармасымен біздің бүгінгі айлық шығарылымның соңғы болып шығатын болады. Сонымен қатысушылар, бүгін сіздерге сәттілік тілей отырып, біз кітапхан айлық сайысын бастаймыз. Гүлзат апай, сіз осындасыз ба? Әнес Сарайдың Еділ жайық романы 1991 жылы Жұлдыз журналында басылып, 1992 жылы Жалын баспасынан жеке кітап болып басылып шықты. Бүгіндері тарих еншісіне айналып бара жатқан өткен ғасырдың басындағы ұлы дүрбелең кезіндегі Атырау өңірінің тыныс тірлігіне арналған кезеңдік шығарманы бізге баяндап беретін Баймаханқызы Гүлзат апай. Гүлзат апай, саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Бүгінгі менің талдайын деп отырған кітабым Әнес Сарайдың Еділ жайық романы. Еділ жайық романы 1918 бен 1920 жыл аралығындағы Қазан төңкерісі кезіндегі оқиғаларға байланысты жазылған ауқымды шығарма. Әнес Сарайд бұл шығармада басты кейіпкерлерді ойдан емес, өмірде болған батыр кейіпкерлерді өмірден алған. Олардың Ахан, Ізбасар және Қажығали, осылардың бәрі өмірден алынған батыр адамдар. 1919 жылы Ленин жаңағы Ресейдің Астрахан революциясының төрағасы Кировке Ленинмен 1919 жылы жайық өңірінде үлкен мұнай табылғанын, мұнай бар туралы хабар келіп, сол жерді жаулап алу туралы Лениннің хаты Кировке келеді. Сол бойынша Киров өзінің адамдарына тапсырып, барлау жұмыстарымен айналыса бастайды. Осы романның сол кезде кейіпкерлерді, романның кейіпкерлері осы тарихында жаңағы шығарманың басты арқауы болып шыға келеді. Бұл бастағы ең бастағы кейіпкер Ахан, ол басында өзінің досы Қажығали, Қазан төңкерісінде өте кейіпкерлерінің басты кейіпкерлері ретінде есептелген адамдар. Ахан басында ол жаңағы Еділ жайықтың бойында Жақып деген өгей баланы қасына сергетіп, өзіне бауыр етіп асырап алады. Сөйтіп өздері жаңағы балық шаруашылығымен айналысып жүреді. Балық шаруашылығы болған кезде олар балықты мұз тасып күн көреді. Бірақ Ахан ол жұмысына көңілі толмайды.
көңілі толмай, басқа өзінің ойының барлығы жаңағы түрмеде жатқан Қажығалида болады. Осы кезде оған Теңізбай деген сол ақтар, қызылдар, жаңағы Алашорда барлығы осындай бір топ құрылады ғой негізінде Езгін Жайықтың романында, большевиктердің арасында. Сол не алған кезде бұл жерде Қажығали себепсізден себеп жаңағы соғыстан келе жатқан Ахан мен Қажығали соғыстан келе жатып осы төңкеріске байқаусызда жаңағы кіріп кетеді. Өшедегі Ізбасар мен одан кейін Ысмайылды екеуін де негізінде біреуі жаман кейіпкер, біреуі жақсы кейіпкер, бірақ біздің романның жаңа Әнисарай бұл екеуін де жақсы кейіпкер ретінде суреттеген. Біреуі қызылдарды жақтаса, біреуі Алашорданы жақтайды. Бірақ Әнисарай бұларды өте жақсы кейіпте суреттеген. Ысмайыл жаңағы атаман Ысмайыл Ахан жаңағы Қажығали үшеуі дос болады. Бұған жаңағы Қажығали түрмеде жатқан кезде Егоров деген жаңағы қызылдар ақтардың несі Қажығалиға келіп өзінің мұнай туралы ақпарат білу үшін Қажығалиден келіп тергеу жұмыстарын жүргізеді. Сол кезде оған Қажығали бірақ ештеңке деп ауыз бастырыңғы ештеңке айтпайды. Оған көңілі толмай отырған кезде Алашордан жақтан сізге жолығу үшін бір кісі келді дейді. Бірақ мен қазір мына жақта жауап алып жатырмын, мен ол кісімен кездесе алмайын дегенде оны Крилов мырзадан жіберген сияқты деп топшылайды. Сол кезде Егоров өзінің амалы жоғынан барып кездесейін дейді. Негізінде ол жерде Ысмайыл еді келіп тұрған. Ысмайылға кездесіп өзінің келген жұмысымен келгеннен кейін Егоров оны жаңағы Қажығалиға алып келеді. Сен осы кісіні танисың ба? Сен осы кісімен таныссың ба, таныс емессің ба деп. Гүлзат апай, сіздің дауысыңыз бізге естілмей жатыр. Алло, естілді ме енді? Енді естілді. Жалғастыра беріңіз, қорытындылай отырсаңыз енді. Бұл негізінде бұл сол кездегі 1918 бен 1920 жылғы арасындағы Атырау өңірінде болған өте ауқымды төңкеріске байланысты сол кездегі топтасқан большевиктер, Алашорда қозғалыстары бір-бірімен қырғыған соғыс туралы Атырау өңірінің тыныс-тіршілігін суреттейтін ауқымды роман. Бұл роман негізінде көп қиыншылықтар нелер бар. Ең соңында бұл жаңа Ахан мен Қажығали осы нелердің барлығын жеңіп, Егоров дегенді ең соңында өзіне қол жұмсап жеңіліске ұшырайды. Бұл кезде тек қана Қажығали мен Ахан ғана тірі қалады. Егоров та өзінің жаңағы мұнайға ешкімнің қолы жете алмай, тек соғыс нәтижесінде болған оқиға. Гүлзат апай, сізге берілген уақыт 6 минут өз мәресіне жетті, аяқталды. Енді сізге бір сұрақ қойсақ, Әнисарайдың шығармашылығымен қаншалықты таныссыз? Елжайықтан басқа жақында шығармаларын оқыдыңыз? Бұл кісінің шығармасын енді оқып тұрмын, осы Елжайықтың алдында шығармасын оқымаған едім. Онда осы Еділ жайық романына қатысты бір сұрақ қойсақ, қай жылы қаламгерге Еділ жайық романы үшін мемлекеттік сыйлық берілді? Осы жағынан зерттеп көрдіңіз бе? Жалпы Еділ жайық романы жайында толығынан қай жылдар, неше жыл бойы жазылған бұл шығарма? Не себеп болды бұл шығарманы жаттығына? Бір жылды
1995 жылына сыйлық берілді. Жақсы, 92 жылы берілді сыйлық. Рахмет, Гүлзат апай. Келесі бізде екінші қатысушымыз Балжан Қайратқызы. Сосында сіз бар. Балжан апайдың бізде техникалық ақауларға байланысты кітабы дұрыс көрсетілмей қалған екен. Ол кісінің дәріп дейтін кітабы Дулат Исабековтың «Қарғын» романы. Балжан апай? Қарғынды боясыз. Балжан енді қосылды апай, қосылма жатыр. Сөз кезегі өзіңізде. Сәлеметсіздер, менің шығармам негізі мына жерде қате кеткен екен. Маған Дулат Исабековтың «Қарғын» атты романы берілген. Қазіргі жазушылардың ішінде есімі ерекше қаламгерлердің бірі Дулат Исабеков. Қазақтың ғана емес, тек қана қазақтың ғана емес, әлем әдебиетінде де орны бар ірі тұлға. Және басқа жазушылар сияқты бір ғана стильде емес, ол әртүрлі жанрда және де әртүрлі стильде жазатын жазушы ретінде танымал. Қарғын жалпы тағдырлы махаббат көрініс тапқан роман. Кейіпкерлері Бағила, Қаратай, Жасын және де Сәргел, Мәлике атты тағы да басқа кейіпкерлері бар. Жасын аты шулы жас жазушы, ойы озық, өмір шындығына тура қарайтын талантты жазушы. Ал Бағила болса, ерке әкесінің ерке аялап өсірген қызы және де Алматыға оқуға енді ғана түсіп келе жатқан жас студент. Бұлардың Жасын мен Бағиланың таныстығы пойыз үстінде жалғасады. Бір себептермен Алматыға оқуға бара жатқан Бағиланың купесіне Жасында газет журналдарын алып кіріп келеді. Алайда Қаратай, әкесі Қаратай мен оның жанындағы жандайшаптары Жасының осы купеге кіргенін жақтыртпай, оны басқа купеге ауысуын сұрайды. Амалының жоқтығынан Жасын сол купеден басқа купеге ауысуға мәжбүр болады. Алайда Бағила отырған купеде бір беттік газеті қалып қалады. Ол газетте Жасынның ойлары, өмірге деген көз қарастары, тіпті құдайдай табынып келе жатқан әлем әдебиетінің классиктері жайлы сын пікірлері, олардың көркемдік әлеміндегі концепцияларына қарсы ойлары жазылған бір беттік қағазын алады. Бағила осыларды оқу арқылы өз пайымдау тұжырымдарына жаңа бетбұрыс енгендей болады. Тіпті өзі көріп білмеген және ойлап көрмеген мүлде жаңа дүние есігін ашқандай болады. Осы тұста шығармадағы кейіпкерлердің прототиптеріне сәл тоқталып өтейін. Жалпы осы кейіпкерлердің прототиптері жайында жазушының өзі былай дейді. Кейіпкерлер өмірде алынған бір оқиғаны бастан аяқ көрмесеңіздер де, әр жерде шашылып жатқан нәрселердің басын қосасын дейді. Және де шығарманың басты кейіпкері Жасынның прототипі бізге белгілі жазушы Асқар Сүлейменов. Осы қарғынды бастап жазған кезінде мен дәл Асқарды жазамын деп ойлаған жоқпын. Бұл қарғынды неге жаздым? Бұл шығарманы менің жазуыма жазушы ретінде әптен қинаған және де шиыршықталып шымбайыма батқан қолыма қалам ұстатқан шығарма. Және шығарманы жазуда тіпті оның атының ерекше болғанын қалап мен Жасын деген ат бердім. Асқар Сүлейменовпен бірге өзім бірге жұмыс істедім және оның білім дәрежесіне, интеллектуалдылығына айда бір мысқал шек келтірген несінде айтады, естеліктерінде коннектан ұрттап алса да ешқашан өзінің ойынан жаңылыспайтын және де кез келген шығарманың кейіпкерлері болсын, әдеби жаңағы әлем театрлары болсын, ондағы белгілі режиссерлар және драматургтер, әйгілі актерлар, олардың барлығын сұраған кезінде на компьютерден артық жауап береді деп айтады. Және Асқармен етене жақын болғаннан кейін оның мінез құлықтары, сөйлеуінің барлығы бойыма сіңіп қалған. Осы шығарманы жазу барысында дәл ортасына келген кезінде Жасынның бейнесі Асқарға ұқсайтынын, тіпті дәл сол Асқардың өзі екенін ұқтым деп айтады. Және оқиғаға ауыссақ, Жасынның Бағилаға деген сезімі өз мінезі жайлы қайшылықтарға толы. Ішкі жан дүниесінің өзі арпалысқа тіпті қыздың арна тиетін сөздерді айтады. Бағила қала өмірін енді жаңадан бастап келе жатқанымен де сол жалт етіп көрінген бір бейнені, яғни сол Жасынды ұмыта алмайды. Олар сол ең алғаш купеде танысады, одан кейін бір жылдан кейін тағы да таксиде отырып
кездесіп қалады. Сол сәтте сәлеметсіз бе деген қоңыр дауыстан бағила селт ете қалады. Өзінің купеде қалдырып кеткен газетін сұрайды сол кезде. Бағила тіпті оны сұрап қана қоймай, өзім ұнатпайтын адамның қолында ойларым жазылған қағаз ғана емес, ұлтарағым да қалғанын қаламаймын деп қатыгездік танытады. Ащы да болса да осы сөз Бағиланың жасынға деген сезімін одан әрі маздата түскендей күй қалдырады. Қанша ұнатпаса да бір-бірін жақтырмай тұрса да бұлардың таныстығы әрі қарай жалғаса береді. Яғни сол газеттің қалып кеткен газетін апарып береді, сонымен әрі қарай жалғасады таныстықтары. Жазушы шеберлігінің өзі осы бір мінездің, сезімнің күйзелісі бәрін психологиялық дәлдікпен ашуы және де қорытуы деп білем. Адамның жанының бір қалтарысында қалып қойған ешкімге айта алмаған сырларын жайып салуда оқырманның жазушыға деген сенімін ақтайды. Шығарма негізінен Бағиланың мөлдір махаббаты, сезімі, ой пайымдарынан тұрады. Оның болмысы ішкі жан дүниесіндегі сезімдерінің барлығы осы шығармада көрініс тапқан. Осы шығармада оқи келе Мұхтар Шахановтың мына бір сөзі есіме түсіп жатыр. Шынайы махаббат екі адамның парасат, сана биігінде тоғысуы деген сөзі. Яғни тартысты көзқарас. Мұхтар ағай, сізге берген уақыт өзіне өзіне жетті. Енді сізге қортындылап жіберіңіз. Қортындыласам, жалпы шығарма мынау аяқсыз қалған шығарма, тіпті ол аяқсыз қалғаны жөнінде автордың өзі романды мен жерге түсірмей аяқтадым, себебі жерге түсіретін болсам ол үйреншікті тіршіліктен басталып кетер еді. Екеуі үйленді делік, одан не өзгереді? Махаббат үшін үйлену шарт емес. Яғни адам өмірде оған қосылмаса да бір-бірін, бір адамды жақсы көріп өту керек деген қағиданы ұстанады. Және де сол нәрселердің барлығын Асқар Сүлейменовтің образы арқылы жаңағы қаламгер ретінде, жазушы ретінде нақты айқын көрсетіп береді осы шығарма арқылы. Рахмет, Балжан апай, өте тамаша талдау болды. Сізге мен бір ғана сұрақ қояйын. Дулат Исабек қай өңірдің тумасы? Оңтүстік Сайрам ауданы. Өте тамаша, рахмет. Келесі біздің қатысушымыз Разия Біразаққызы. Тұрсынжан Шапай, әдебиет сыншысы, филология ғылымының кандидаты. Ғылыми зерттеу еңбектері қазақ лирикасы, лирикалық тұлға және абайтану мәселелеріне арналған. Қаламгердің атақты қазақ жаны шығармасын талдайтын Біразаққызы Разия апайымызға біз сөз кезегін береміз. Разия апай. Разия апай, біз сізді күтудеміз. Енді қосылды. Енді қосылды. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, апай? Саламатсыз ба? Бастай беріңіз. Сәлеметсіз бе, құрметті тапсыр оқырман қауым, бүгін сіздермен тағы да жүздескеніме қуаныштымын. Менің бұл жолғы таңдауым Тұрсынжан Шапайдың «Қазақтың жаны» шығармасы болды. Неге мен бұл шығарманы таңдадым? Себебі осы бізге берілген жүз кітаптың ішіндегі мен осы классикалық шығармаларды емес, оларды біз бұрыннан оқып білеміз, олардың не туралы екенін білеміз, осы оқырман қауымға кішкене кейінгі шыққан әдебиеттермен таныстырғым келіп, мен осы Тұрсынжан Шапайдың шығармасын таңдаған себебім сол еді. Ал енді осы шығармаға тоқталатын болсам, бұл шығарма өте қызық, жаңа формада, басқаша, басқа кітаптарға мүлдем ұқсамайтын шығарма. Себебі бұл жерде үш бөлімнен тұрады кітап. Күлкі және көз жасы, жазу және бір мысқал деген үш бөлімнен тұрады. Осы шығарма ең бірінші біз туралы жазылған. Біз дегеніміз, яғни қазақтар туралы жазылған. Көбінесе ол жерде кейіпкерлер жоқ. Менің атынан жазылады, барлық жерде мен деп сөйлейді. Себебі бұл сіз туралы, мен туралы, ол туралы жазылған шығарма. Ал енді басында ішінде Көпен Әмірбектің де шығармасы болды,
осыны таңдасам екен, бірақ сатираны қалай түсіндірем деген менде кішкене ой болған еді. Сөйтсем мен тұп-тура сатираға сарп етіп түскен екенмін. Бұл шығарма іші тұнған сатира. Және қандай сатира десеңізші, кәдімгі ашы. Разия апай, сіздің даусыңыз естілмей қалды. Одан кейін осы хан статусын алған адамға сіздердің тарапыңыздан қандай сыйлық беруіңіз? Техникалық ақауларға байланысты кешірім сұраймыз. Разия апай. Техникалық ақауларға байланысты бізде Разия апай шығып кетті, қазір қайта қосылғанша біз келесі қатысушымызға сөз кезегін берсек, Разия апай одан кейін қайтадан жалғастыратын болады. Бізде соңғы болып шығатын «Қан мен тер» романы Әбдіжәміл Нұрпейісовтің Айсұлу Әбдіхалықова апайымыз қорғайтын болады. Қазақ даласының таулары мен өзендері, көлдері мен кендері, қалалары мен ауылдары әр қайсысы өз жерінде, өз орнында, өз қасиеттерімен тынды. Қажет екені секілді «Қан мен тер» қазақ көркем прозасында елеулі құбылыс болған «Қан мен тердің» көркемдік құндылығы жайында баяндайтын Әбдіхалықова Айсұлу апайымыз. Айсұлу апай, сөз кезегі өзіңізде. Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Бүгінгі күнге барлығыңызға сәттілік тілеймін. Маған берілген бұл Әбдіжәміл Нұрпейісовтің «Қан мен тер» трилогиясы. Трилогия негізі үш кітаптан тұрады. Ең біріншісі, яғни «Ымырт» деп аталады. Бұл кітап 1961 жылы жарық көрген. Бұл «Ымырт», яғни осы «Ымырт» деп аталатын бөлімде Әбдіжәміл Нұрпейісов жалпы балықшылар, олардың ауыр тағдыры сонымен қоса қарапайым түйеші, оның бір сәттік көрген азабы, осының барлығы керемет суреттеледі осы бөлімде. Сондай-ақ осы бөлімде жазушылар осы жалпы осы романды оқи отырып жазушының психологиялық параллелизмді өте шебер қолданғанына көрініп тұр. Онда мысал үшін былай дейді, топтанған қарға дейді, және мынау сол сәтте дейді, біреудің белі ұмыртқа сүзілгендей сарт ете қалды деген, және сол сияқты қара дауыл жаңағы жер мен көкті тұтастырып шайқап жіберген дауылды суреттей келе, осы жердің өзінен ақ алдағы болатын оқиғаның басындағы жалпы осы романдағы үйдің, ауыл аймақтың тірегі болып отқан ер азаматтардың басына үлкен бір зауал істің төніп келе жатқандығын анық көрсетіп береді осы жерде. Және осы роман әбастан бірінші басталған сәттен ақ ол бірден оқиғаның жаңағы шиеленіскен сәтінен басталады. Яғни бетімау бетімау жүз қара деп басталатын жер бар. Яғни ақ кемпірдің келіні қарағатының ауыл аймақтың арасында сөз тасығыш әрекеті осы жерде керемет әшкереленеді. Яғни өзі салақ, бірақ жақсыны көре алмайтын сондай адамдардың болатындығы осы ымырт бөлімде анық көрінеді. Және осы бөлімде жалпы «Қан мен тер» деген атаудың өзі антитезалық ұғым, білесіздер, бір біріне кері қарау ұғым. Осы антитезаны шығарманың өн бойынан көруге болады. Жақсы мен жаманның арпалысы, бай мен кедейдің арасындағы тартыс, ақ пен қараның тартысы, яғни ең ақыраяғы қазақтың аналарының өзін ақ кемпір, қара кемпір, қара қатын деп бөлудің өзінде үлкен терең мән жатыр. Енді осы жерде Құдаймен де байдың, Тәңірбергеннің және Федоров сияқты байлардың қарапайым халыққа жасаған озбырлығы осы ымырт бөлімінде айқын көрінеді. Онан кейінгі бөлім бұл 1964 жылы жарияланған «Сергелдең» деп аталады. «Сергелдең» бөлімінде айдауға кеткен еламанның басындағы психология. Ұялық түрлі ой сұрақ туындаған адамның сұрағы неге ол көне береді деген сұрақпен өз осы сұрақты
үнемі іштей монологқа түсіру арқылы Елеман арқылы қазақтың санасының өсіп келе жатқандығын көрсетеді осы бөлімінде. Сондай-ақ осы нау үшінші бөлімі, бұл күреу деп аталады. Бұл күреу бөлімі 1970 жылы жарқа шыққан. Бұл күреу бөлімінде бір кездегі Елеманды қасқыр, даланың тағысы қасқыр өзінің жүйрік атын жарып өлтірген үшін Құдай мен де оны таяққа жығып соққа жыққан кезде балықшылардың арасына кеткен ғой. Және сондай жаңағы елдің басына қасіреді әкелген қит етсе қарапайым халықты жау есебінде көретін кәлен сынды мысал үшін керек кезінде кәленді ұрыс есебінде ұстаса онан кейінгі кәленнің балықшылар арасындағы өткен тұрмысынан одан өлердей қорқатын осы тәңірбергендердің әрекетін әшкерелеген осы күйреу бөлімінде осы әбден озбырлықтың шегінің шыққандығын көруге болады және олардың басына мынау өкіметтегі орын алған ауыс түйіс, яғни ақ патша орнынан түскеннен кейінгі қызылдардың билікке келуі, қызылдардың билікке келгеннен кейінгі мынау келе жатқан қызылдың әскерінен ығып ақтардың қашуы, соның арқасында қашқан әскерге жолбасшы болып Тәңірбергеннің сол жолбасшылыққа түсуі осы күйреу бөлімінде керемет суреттеледі. Онда өз ойлайды Тәңірберген, мен шамал жерге дейін жол көрсетіп барып, бұларды ары қарай жолға салып жіберсем, ары қарай жолын тауып кететін шығар деп ойлайды. Бірақ ақ офицерлер оны ырқына көнбейді. Олар арып ашып шөлдеп, шөлге де тап болады. Және бір түрікпенмен шабуылында бір түрікпен әйелдің қарғағаны есіне түседі сол сәтте. Түрікпен әйелінің жалғыз баласын өлтіреді ғой. Сол кезде жаңағы сенің басыңа да осындай зауал уақыт тусын, менің бас баламнан айырғы, жалғызымнан айырдың деген қарғыс осы сол Тәңірбергеннің басына оралады. Себебі бұрын өзі білетін құм шөл даладағы құдықтардың қайсына барса да барлығы көміл тұрады. Барлығының суының барлығы көміліп, бетімен тегістеліп көміледі. Сонда таңғалады, бұл не деген нәрсе деп өзіне сұрақ қояды. Және оны істеп отырған яғни өзі жау санаған, өз әптен қорқыныш көрген, өзіне дұшпан кәлен болатын. Осы кәлен арнайы сізге берілген уақыт өзіне ресімделді. Шығармаңыз бақыңлар берсеңіз. Я осы шығармадағы сол жаңағы айтып отырған антидиктиялық ұғымдардың шебер қолданысы мені қалдырып отыр. Және ең соңында мынандай Тәңірбергеннің аузынан мынандай сөз айтады. Көкке қарап деген мөлдір деген таза, бірақ адам аяғы жететін болса, о да кірленіп, ол да бұзылады ау деген ұғыммен. Бұл жерден мен бір тылсым байланыстың керек екенін көруге анық болады екен. Және мынау формациялар арасындағы тартыс, табындағы тартыс, жақсылық пен жамандықтың арасындағы тартыс, ақ пен қараның арасындағы күрес ешқашан сөнбейтінін және жоғалып кетпейтін ол мәңгілік тақырып екендігінде осы жерде көрсетіп бергендей. Тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет, Айсұлу апай. Енді сізге бір ғана сұрақ қояйын. Романдағы оқиғалар қай жылдарды қамтиды? Бұл жердегі мысал үшін бір ғана календарь алсақ, ол 1916 жылдардағы оқиғаларға ұлт азаттық көтеріліс кезіндегі кәленнің өз сол кездегі ұлт көтерілістің белді адамы болғанғы батыры болған. Рахмет, Айсұлу апай. Келесі бізде Разия Абдыразаққызы. Разия апай, сіз осындасыз ба? Я осындамын. Бастай беріңіз. Тұғыз естіп тұрмын. Енді естіп тұрмын. Онда мен басынан бастайын. Мен осы жаңа айтып өттім, не себепті Тұрсынжан Шатпайды таңдаған себебі ол тәуелсіздік жылдарын алғаннан кейінгі шығарма болғандықтан осындай көпшілікке көп танымал емес шығарманы алдым. Және бірден сатираға тап болдым деп жаңа айтып кеттім.
іші толған жаңа мысқал, өте ашы жазылған сатира екен, және ол біз туралы жазылған екен. Сонда оқып отырып, әркім өзін көреді осы кітаптың ішінен. Мен деген кейіпкермен жазып отырады, бұнемі барлық шығарманы. Ең бірінші шығарма басталған кезде осы қазақтың жан үшін күрес жүріп жатыр дейді. Сол кезде шынмен ойлайсың ғой, біздің жанымыз сонау бұрынғы тарихтан жаңа өлмей келе жатқан, біздің рухымыз қайда, біздің жанымыз қайда деп шырылдап жүрген қазір адамдар өте аз ғой. Міне осы кісі осы тақырыпты тамаша қозғаған. Яғни жаңағы біздің жанымыз өте хал үстінде қазір, өте қиын жағдайда екенін шырқырап айтады. Рухымыз қайда, біздің өліп бара жатқан, біздің тапталған намысымыз қайда, осының барлығын қозғап отырып айтады. Жоқ дейін десем, біздің осы уақытқа дейінгі тарихымыз, осы уақытқа дейінгі жаңағы қағазда дерегі қалған, ауызда аңызы қалған, сонау Сарыөзеннің сағасынан басталып, сонау Римнің іргесіне шейін баратын біздің тарихымыз бар ғой, жоқ дейін десем дейді. Міне осыдан бастап жаңағы айтады, дәл қазақтың жанында осындай бір сиям егіздері сияқты бір басы қазаққа, бір басы жаңағы айдалаға қарайтын бір құбыжық ұрпақ келді дүниеге дейді. Шынымен де қарап тұрсаң, жаңағы қазақтың өзін танымайтын ұрпақтардың келіп жатқаны рас қой. Өзімізді өзіміз танымайтын, тілімізді құрметтемейтін, осы тіліміз барау, біздің дініміз барау, діліміз барау демейтін ұрпақтың келе жатқанын айтады. Яғни дейді, олар жаңағы екі бейшара бас өзара айтысады дейді. Біреуі қазақпын дейді, бірақ тірлігі қазаққа ұқсамайды дейді. Қараңыз қалай әдемі айтады да. Енді осы жаңағы айтатыны, осы өтпелі кезеңде біз жаңағы бірден тәуелсіздікті Құдай өзі ал деп берген тәуелсіздікті дейді, әйтеуір ала салдық дейді. Сөйттік та біз қатты састық, не істерімізді білмей қатты састық дейді. Сонда жаңағы қатты әбіржігеніміз соншалықты, қайда келгенімізді білмей аңырып, нарықтың не екенін түсінбей қалдық, басқаның не екенін түсінбей қалдық та, біз осы рухымызды әлсіретіп, жанымызды осындай қиын жағдайға келтіріп қойдық дейді. Енді жанымыз фениксің күліндей болса екен деп тілейді. Яғни қайтадан шығып, қайтадан қалыпқа келсе екен деп тілейді ғой әрине. Ал енді осының ішінде түрлі әңгімелер бар. Әр қайсының ішінде бір маған ұнағаны, ішінде бір карнавал деген әңгіме бар да. Сол карнавалды оқсаңыз, ішінен жаңағы біздің осы қоғамдағы барлық жаңағы парламенттегі адамдарымызды, мына мәжілістегі адамдарымызды, осы қоғамдағы айналамыздағы әкім қараларды, тіпті журналист жазушыларға шейін көресіз, барлығын біреуін жаңағы мысыққа теңеп, біреуін тойып тұрған кәдімгі алдында жем шөбі мол есекке теңеп болған кім екенін өздеріңіз оқысаңыздар бірден ұғасыздар. Ал және соның соңында айтады, қояндар жүр қаламызда дейді. Ол кәдімгі журналистер, яғни қояндар деген олар бірдеңе айтқысы келеді, бірдеңе жазғысы келеді, бірақ қорқақ. Көрдіңіз бе қалай күшті керемет сурет деген. Міне осындай тамаша әңгімелері бар екен. Яғни рух үшін, жан үшін күрес, рухынан, намысынан айырған қазақ үшін жазғанда бұл шығарманы көрдіңіз бе? Еңіретіп тұрып, бетке шыжылдап, басып тұрып жазған шығарма екен. Ал енді ойлайсыз, жаңа осы шығарманы оқып отырып, мынау көбінесе енді эссе түрінде жазылған ғой, сонда бұл публицистикалық стильге жатады екен деп ойладым. Себебі ішінде бір нақты нәрселер бар, бүгінгі қоғам бар, бүгінгі айналамыз бар, мынаның ішінде публицистикалық шығарма екенін бірден белгілі. Ал енді бір әңгімелері керемет, жаңағы көркем әдебиетке келеді. Оған жаңағы жазушының тілінің сондай шұрайлылығы, әдемілігі жатады. Бұның ішінде мына үшінші бір мысқал деген бөлімінде отырсын жан шапай кісі, бізге білесіздер көбінесе керемет Музарттың, тамаша Дариға Дәурен, Рамазан Станғазиевтің айтатын әндерімен таныс қой көпшілікке. Міне осы кісі жаңағы бұрын Жұмабек Шаштайұлының Қазақстан заман деген басылымы бар, сол басылымда жұмыс істеген бұл кісі. Сол кезде бір бетті өзіне арнайы бір мысқал деген бетпен осы кісінің шығармашылығына берген екен. Сонда көп адамдар осы кісінің шығармасын оқуға бола алады екен сол газетті. Сол бір мысқал деген бетке жиналған барлық мақалаларын осы кітапқа енгізген. Барлығы да ішінде тамаша абай танушы бұл кісі. Абайдың тілімен жаңағы единица кеткенде не болады, өңкей нөл деген өлеңін мысалға ала отырып айтады. Бұл жерде бұл кісінің айтып тұрған единицасы, абайдың айтып тұрған единицасы бұл элита дейді. Яғни элитаны айтып тұр дейді. Бұл элита дегеніміз қазіргі біздің білесіздер ғой кімді айтып тұрған, иә, элита топты
айтады. Сонда Абайдың да жаңылысқаны ма дейді. Олар кетсе немене біздер өліп қалам екеміз. Сонда Абайдың да жаңылысқаны ма деген әңгімелерді айтады. Және тағы да бір қызығы, бұл жерде тіл туралы өте керемет жазған. Тіл туралы мына біздің өз-өзімізді түсінбейтін, тіпті өзінен туған баланың тілін түсінбей жататын, тіліміздің соншалықты бейшаралық халде екенін, барлығын керемет мысалдармен, кәдімгі диалогтармен оқып отырып, еріксіз күйінесің, сүйінесің жазғанына. Еріксіз мынау мен ғой, айналайын-ау, мынау менің көршім ғой деп айтасың. Тіпті жаңағы қаз қаланың бәрі ит асырау жаңа сәнге айналып кеткен ғой, ол туралы да қандай керемет жазған. Міне осындай барлықтарыңызға оқуға кеңес берем. Тамаша керемет кітап. Разия апай, сізге берген уақыт өзіне жетті. Шығармаңызды бір қортындылап өтсеңіз. Иә, осы қорытындыласам, жаңағы бұл қазақтың жаны қайда деген сұрағына осы жазушы өзі жауап береді. Қазақтың жаны қайда десе, қай жерің ауырса жаның сол жерде дейді. Яғни біздің қай жеріміз ауру, біздің жанымыз ауырғаны тілімізде ғой. Біздің тіліміз жоқ, біз соны іздеп жүрміз, қалпына келтіре алмай, біздің ең жаңағы ауыр жеріміз осы сыздап тұрған бетті жараның. Ол соны ол кісі осымен айтқысы келді. Қазақтың жаны қайда? Жан ауырған жерде деп. Рахмет. Разия апай, сізге бір ғана сұрақ. Тұрсынжан Шапай, қай өңірдің тумасы? Ол кісі Нарынқолдың тумасы екен. Мен әбден қарап көрдім. Өте тамаша, бүгінгі қатысушыларымыз өте белсенді, өз шығармаларын өз бейтінде өте жақсы талдап шықты. Құрметті оқырмандар, құрметті кітап сүйер қауым, кітап оқу сайысының бүгінгі шығарымдағы кітапты қорғау бүгінгісімен аяқталды. Енді қатысушыларға берілген уақытта өз мәресіне жетті. Қазір экранның бетіне сауалнама шығады. Құрметті көрермендер, сол сауалнама бойынша бүгінгі қорғауда 4 қатысушының аты шығып тұр. Бұл жерде Қадірбек Балжан мінеке қарғын түзетінді бізде Байжанова Гүлзат апайымыз Еділ жайы, Адразаққызы Разия апайымыз Қазақтың жаны, Айсұлу Абдықалықова Қан мен тер. Қай кітап өзіңізге ұнады? Қатысушының талдауы сізге ерекше әсер етті? Әділ бағасын өздеріңізден күтеміз. Ендеше біз ары қарай жалғастырайық. Дауыс беру науқаны аяқталғанша біз қатысушыларымызға сұраққа тартсақ, құрметті ұстаздар, бұл енді ұстаздарға арналған жоба болғандықтан сіздер көбінесе бала тәрбиесі жайында ғой, негізі басымдық, негізі сұрақ та соның айналасында болады. Әл-Фарабидің тәрбиесі берілген білім адамзаттың қашауы деген әйгілі сөзі бар. Енді сұрақ. Осы тәрбие деген ұғымды қалай түсінесіз? Ата-ананың басым көпшілігі мұны сынау, мінеу, ұрсу, жақсы амал үшін марапаттап, жаман тірлігі үшін жазалау деп біледі. Осы тұрғыда сіздер не дейсіздер? Айта берсек болады ма? Иә, әрине. Кезекпен. Бұл тұрғыда мен айтарым, тәрбие деген ол өзің. Сен не істесең, бала соны қайталайды. Бала біздің айнамыз. Яғни менің тіпті қолымнан тұрғаным, тіпті менің жаңағы күндізгі істеген тірлігімді қалай істеп жатқаным, осының барлығы да тәрбие тұнған. Аузымнан шыққан сөзім, көзімнің оған қараған қарасы, осының барлығы да тәрбие деп ойлаймын. Рахмет, Айсұлу апай. Тәрбие біздің ұлттық тәрбиеге, ұлттық менталитетімізге берілген тәрбие жоқ, негізінде жер бетінде деп айтсам да болады. Біз бүкіл өмірімізді ұят болады деген сөзбен, ұяттың аясы сол ұят болады деген сөздің аясында тәрбиеленген адамбыз, және ұрпағымызға соны әрқашан бойына сіңіре білуіміз керек. Және сіздің әрбір жасаған жары, Разия әріптесіміз айтып кетті ғой, біздің әрбір жасаған ісіміз, айтқан сөзіміз баланың болашағының негізгі көрінбейтін кірпішін біз бүгіннен бастап өзіміздің шаңырағымызда қалап жатырмыз. Сондықтан және мектепте әр оқушының алдында соны жүзеге асырып жатырмыз. Сондықтан ең біріншіден жалпы мұғалім деген мұғалім мамандығына келген адамның өзі тәрбиелі болу керек, соны үлгілі болу керек деп ойлаймын. Тәрбиені алмастыратын өзге нәрсе жоқ. Ата-ананың тәрбиесін алмастыратын нәрсе жоқ. Сондықтан тәрбиеге үлкен мән беру керек. Бір шығарманың оқу арқылы да баланың бүкіл жан тәлімін, оның түсінігін, оның ұғымын байытып
тастауға болады. Сондықтан тәрбиені көркем дүниемен рухани байлық, рухани ләзәт беретін нәрсемен қатар алып жүретін болсақ, біз еш жерден ақсап қалмаймыз. Мен жауап берсем болады. Разия апайдың қосыламын, әрине, тәрбие негізінен тал бесіктен басталады, және де біз не істесек соны қайталайды деп жатамыз. Осыған тағы да өз ойымды қоса кетсем, нау, әке мен бала келе жатады, одан кейін баласы сүрініп қалып, әкесі балам байқа деген кезде баласы әкесіне қайта әкесі сіз байқаңыз, себебі мен сіздің артыңыздан жүріп келе жатырмын дейді. Яғни балаға ең алдымен тәрбие ол отбасында берілген тәрбие деп ойлаймын. Яғни біз айтамыз ғой, тәрбие тал бесіктен басталады деп. Яғни бала ол қанша жерден, біз мұғалімге мысалға қоршаған ортасындағы тәрбие ол балаға 100% тәрбие бермейді. Баланы тәрбиелейтін ең басты нәрсе ол отбасында алған тәрбиесі. Яғни бала отбасында не көреді, ата-анасынан не көреді, соны шыққанда да соны лет деп айтамын. Яғни қазіргі таңда нау қоғамымыздың өзгергенін, карантин жағдайына байланысты телефон, барлық балада телефон, осы нәрсені ата-аналар балаға кішкене шектеуді талап етіп, керісінше балалармен бірге жаңағы балалармен бірге көп уақытын өткізсе, балалардың тәрбиесі де біздің болашағымызды жарқын болады деп сенемін. Рахмет, Гүлжан апай. Сіз не дейсіз осы тұрғыда? Осы жерде мен айта кетсем боламын? Әрине. Абай атамыздың сөзі бар ғой, өзі балаға ықпал ететін үш нәрсе бар деп, бірінші атанып, екінші мұғалім, үшінші оның құрбы құрдасы дейді. Осы үш тағанды еш уақытта есімізден шығармауымыз керек. Және қазақта сөз бар, саяқ жылқы саяқ жылқыны табады дейді. Адамның досы өзі қандай, досы тура сондай болады ғой. Яғни баланың тәрбиесінде достың, оның айналасындағы қоршаған әлеуметтік ортаның ықпалы өте зор. Сондықтан баланы достың қадірін білуге отбасыдан тәрбиелеуіміз керек, және мынау мектепте алдымызда отырған балаға достың қандай екенін, оның қалай ажырату керек екенін таныта алсақ, және соған қарай соның алдындағы парызымыз бен қарызымызды таныта алсақ, онда бала тәрбиесіз ұрпақтың өсуі мүмкін емес қой. Рахмет, Айсұлу апай. Гүлжат апай? Жақсы, келесі бізде екінші сұрағымызды қойып жіберсек. 21-ші ғасырда жастарға ағыл-тегіл айта беру бекер. Мұның пайдасы былай тұрсын, көп жағдайда теріс нәтиже беріп жатыр. Оны өзіміз көзбен де көріп жүрміз. Рухани құндылық, ұлттық құндылық деп жатамыз. Ақыл айтпасақ, мораль оқымасақ, баланың көкірегін құндылыққа қалай толтырамыз? Жалпы құндылық дегеніміз не? Мен айтқым келетінін, дәл осыны жаңа тәрбиеге айтпадым ау деп отыретін әдемі сұрақ болды. Мына баланы тәрбиелеу үшін ең бірінші оның бойына, ең бойына құндылықты құйып білуіміз керек. Не бұл құндылық деген? Құндылық деген ең бірінші бесік жыры ғой. Баланың бесікте жатқанда айтатын бесік жырымыздың әрбір сөзінде мән мағына бар. Міне осы бесік жырынан бастап, біртіндеп өсіп келе жатқан кезде майда ертегілеріміз, одан кейін қисса әңгімелер, сәл ер жетіп келе жатқанда жаңағы батырлар жыры. Қандай керемет е, біздегі батырлар жыры. Осының бәрін соның бойына там-тұмдап құя берсек, баланың ма ішкі стержені мықты болады, жаңа не дейміз, темір қазығы дейміз ба, ішіндегі осы мықты болады. Қандай алда кездескен қиыншылықтарға мойымайтын, сынбайтын, өмірдегі кедергілерден сүрінбей өтетін мықты баланы тәрбиелеп шығамыз. Құндылық деген осы, оны рухани тойдыру. Қанша жерден оның жаңағы материалдық жағдайын біз дұрыстап қойғанмен, оның ішінде бос қуыс кеуде қалып қойса осы бала күнінде, оны толтыру өте қиын. Міне осылай десем. Рахмет, Разия апай. Менде осына Разия апайдың қорытындысынан кейін маған да сондай бір ой келіп жатыр. Яғни
біз қазіргі заман мен бұрынғы заманның балаларын салыстыратын болсақ, кезіндегі абайларды, шәкәрімдерді алатын болсақ, алар сияларын алатын болсақ, өмірлерін қарасаңыздар, анасының ертегін, анасынан жаңа ертегімен сусындады, әжесінің ертегісімен сусындады, және де түрлі жиындарда үлкен кісілерден батасын алды, және де солармен бірге отырып көптеген әңгімелерді естіттік. Қарасаңыз, солардың барлығы сол белгілі бір дәрежеге, биікке жеткен тұлғаларды, ал қазіргі жас буын өкілдерінің барлығы дара дейді, одан кейін тағы да мәні жоқ, мағынасы жоқ мультфильмдерді көру арқылы, және де пайдасыз шығармаларды оқу арқылы бізде шығармалы жазылады, шығарма, және де оны көңілге түйетін шығарма бар да, ал құр бос шығатын шығармалар да бар. Яғни сондай мәні жоқ мағынасыз нәрселерді көріп өскен балалардың қазір тілі жоқ, едіні жоқ, дүбәрі болып жүргендігі бар. Яғни жас бала өсіп келе жатқан кезінде, Рәзия апайға толықтай қосылам, бесік жырымен және де батырлар жырымен ежелгі біздің тарихымыздан келе жатқан, сонадан келе жатқан ертегілерімізді және жырларымыздың барлығын кішкентайынан ойына сіңдіретін болсақ, ол тілін құрметтейтін, ұлтын құрметтейтін азамат өсіп шығады деп ойлаймын. Азамат және азаматшылар. Рахмет, Балжан апай. Ұзат апай, сіздің алып қосарыңыз бар ма осы тұрғыда? Даусым естіліп тұр ма екен? Иә, естіліп тұр. Мен жаңа Балжан апай, Рәзия апайдың айтқанына қосыламын. Негізінде біз тілді өзімізден бастауымыз керек. Алдында өтіріп кеткендей, тәрбие жаңа тал бесіктен басталады дейді, отбасыдан бастауымыз керек. Ата-анасы не тәрбие берсе, бала ортасында да өзінің сол алған, үйден алған тәрбиесін көрсетеді. Ал оқырманымыз негізінде тілге байланысты, біз тілді өзімізден бастауымыз керек. Ата-ана үйде қандай не көрсетсе, тәрбие қандай тілмен сөйлесе, біздің оқырманымыз да сотымен. Қазіргі интернеттен алады барлығы. Құзат апай, сізде дауысы өшіп қалды. Жақсы, рахмет. Негізі ойын жеткізді деп ойлаймыз. Айсұлу апай, осы сұрақтардың айналасында қорытындылап жіберсеңіз. Иә, бүгінгі балаларға тәрбие туралы болмаса ақыл айту, бір шетінен балалар ол ақылды қабылдайды, бір шетінен балалардың өзіңіздің алдыңызда отырған балаңызға да ақыл айтсаңыз, мұрнын шүйіретін кездерде жоқ емес. Неге? Қазіргі мынау ақпарат ағыны толып тұрған заманда өмір сүру, оларды бір кез келген нәрсені ата-ананың қажетімен емес. Біз бұрын мысал үшін ата-ананың өмірде көрген түйгенінен алатынбыз, қажетті құралдарымызды, ізденіс нәтижелерімізді содан алатынбыз, одан кітапханаларға барып алатынбыз. Олардың қолында қазір ақпараттық технологияның ең озық үлгілері бар. Кез келген нәрсені содан алады дағыны, кейбір сәтте ата-анасынан ақылды сияқты болып кететін кездері бар баланың. Міне соны сөйтеді дағыны, ата-анаға ақыл айтатын балалар жоқта емес. Оны өзіміз бүгінде көріп жүрміз. Сондықтан осы кезде баланың кішкене ұлттық өзінің бойындағы қадір қасиетін арттыратын нәрсені ата-ананың да соны қадірін көрсетуге бағыттайтын нәрсені ата-ананың да білгені қажет сияқты. Ата-ана өзінің рөлін мықтап, баланың бойында мықтап өрін бекіте алмаса, балаға айтқан ата-ананың ақылы өтпейді. Мысалы үшін Жапонияда бар ғой, баласы денсаулық жағдайына байланысты сабаққа келе алмай қалса, ата-ана бар сабаққа қатысады. Сөйтеді дағыны, сол күнгі сабақтың бәрін ата-ана балаға үйретеді. Бұл деген сөз, олардың арасындағы бұл терең бір байланыстың, терең бір керемет нәрсе де бұл. Ал бізде ата-аналар сондай ма? Бізде ата-аналар ондай емес. Одан келеді дағыны, бұл қоғамның жаңағы ата-ананың арасындағы байланыс пен баланың арасындағы байланыс мықты болмаған жағдайда балаға айтқан ақылымыздың өтпейтіндігін көрсетеді. Яғни содан келіп, және мына психологиялық әлсіздікте бар балалардың бойында. Интернеттен көрген нәрсесін жасап көреді, оны істейді де,
мысалы үшін кез келген нәрсе баланың қазіргі психологиясына салмақ салатын нәрселер бар, соларды көрінеді. Баланың алдында бірінші сол атана есебінде өзіміздің де жан жақты білгеніміз қажет ақ, өте қажет. Және балаға өзім атананың қай уақытта болсын, оның атананың рөлін атқара алатын ең бірінші өміріндегі бірінші тұлға екенін әрқашанда сіңіре білуіміз керек. Әйтпесе, бала тәрбиесіндегі атананың рөлі жасырын нәрсе емес, қазіргі қоғамда ақсап жатқан кездер де бар. Мысалы үшін атаны баласына қарамайтын атаналар да бар. Солардың барлығын толықтыру үшін адамға бірінші өмір бойы, Назарбаев елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтады ғой, өмір бойы оқуға, өмір бойы білім алуға құмар болу керек деп. Атана да мен баланы тудым, өсірдім, болдым емес, атана да соған құлықты болу керек ең бірінші. Оның өзі жан жақты болмай тұрып, балаға ақыл тыңдата алмайды және жан жақты бола алмайды деген келеді. Сондықтан үйренер өмірді сүре жүріп, үйренеріміз көп болу керек қой. Және өмірді қалатынымыз көп болу керек. Өте тамаша. Ендеше сөз кезегін бүгін бізде кітапхан кітап оқу сайысында қонақта облыстық білім беруді дамыту орталығының кітапхана сәтскері Темірбаева Ақмарал Мейірбекқызы. Ақмарал апай, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Бүгін керемет сайысқа куә болдық. Байқап отырсаңдар, уақыт өткен сайын біздің сайысымыз өте қызық болып келе жатыр. Ол өздеріңіз көріп тұрған шығарсыздар. Бүгінгі күнге дейін кітапхан жобасы басталғалы бері өздеріңізге ережені ұсынған болатынбыз. Ережедегі көрсетілгендей 105 кітаптың тізімі аудандарға жіберілді. Сол кітаптың бүгінгі таңда 51 кітабы оқырмандарға насихатталды. Көрдіңіздер ма, 51 кітапты біз бүгінге дейін насихаттадық. Мы сіздер сияқты оқырмандар арқасында кітап оқитын қалған оқырмандардың жүректеріне жеткіздік деп ойлаймын. Бүгінгі сайысқа тоқталатын болсам, жақсы сайыс болып жатыр. Барлықтарыңыздың дәріптен кітаптарыңыз өте құнды. Яғни, кітап оқитын адам ол ойлана алатын адам. Яғни, қай мемлекет білімді, қай мемлекет кітапты көп оқитын болса, сол мемлекеттің экономикалық жағдайы болсын, білім саласынан болсын, барлық жағынан алда жүретін мемлекет болып саналады. Әр мемлекеттің кереметтілігі ол халқының, яғни біліміне байланысты. Енді мен осы уақытқа дейінгі дәріптелген кітаптарды атағым келіп отыр. Ең бірінші кітаптың жобасы 15-ші қазан күні бізде бірінші аппақ сайыс өтті. Сол сайыста біз Ғабит Мүсіреповтің «Ұлпан» деген кітабы бірінші жеңімпаз атанды. Өте керемет кітап. Одан кейін Шерхан Мұртазаның «Ай мен Айшасы» жеңімпаз атанды. Әзілхан Нұршайықтың «Махаббат қызық мосылдар» кітабы керемет дәріптеліп жеңімпаз атанды. Келесі «Мәңгі бала бейнесі» Роза Мұханованың кітабы жеңімпаз болды. Келесі бізде тағы да жеңімпаз атанған кітаптарымыздың бірі Ахмет Байтұрсыновтың «Әдебиет таңғыш». Тұрсынхан Ахметжанның «Ол дүниенің қонағы». Келесі кітабымыз Нұрмановтың «Құланның ажалы» деген кітабы бізде өте керемет дәріптелді. Мұхайдың «Өмірзая» және Мұхтар әуезовтің «Абай жолы». Абай жолын өздеріңіз білесіздер, өте керемет кітап. Абайды танытқан Мұхтар болса, Мұхтар танытқан Абай деген мәрі. Міне, біз Абайдың әрбір қара сөзіне тәрбиелік бағытта баламыз тәрбиеміз. Яғни өзімізде тәрбиемізге тәрбие қосатын керемет кітапты оқып, өзіміздің мәдениетімізді, сөйлеу мәдениетімізді, ойлау қабілетімізді, барлық жағына шеберлігімізді арттыратын керемет кітаптар. Жалпы кітап оқудан ешқашан қол үзбеу керек. Кітап оқу ең үлкен мәдениеттің белгісі. Құрметті әріптестер, бүгінгі айлық сайыстағы мен сіздер барлықтарыңызға рахмет айтқым келеді. Бүгінгі сайыс өте керемет, өз дәрежесінде өтті. Біріңізден біріңіз өтіп керемет біздің жүрегімізге жеткізіп жатсыздар. Сіздердің дәріптен кітаптарыңызды біз өзіміз оқығымыз келіп отыр. Яғни бұл кітапты оқысақ та қайта оқуға бізге кішкене құштарлық, қызығушылық тудырдыңыздар. Рахмет сіздерге. Енді мен бүгін осы эфирді пайдаланып, сіздермен емес, мен бүгін қатысып отқан нардан 197 көрермен отыр.
Facebook желісіне осы көрермендерді мен бүгін сұрақ жауапқа шақырым келіп отыр. Яғни бір-бірімізбен кішкене пікір алмасайық. Қайны құрметті көрермендер, сіздерді сұрақтарыңыз болса, не қазір сіздерге сұрақ қояйын, сіздермен сұхбаттасқым келіп отыр. Бірінші құрметті көрермендер, бірінші осы жоба, кітапқан жобасының өмірге келгендігін білдіңіздер. 2021 жылдың 15 қараша күні өмірге келіп, 2022 жылдың мамыр айына дейін жалғасады. Бұл жоба 3 айлық кезеңде өтіледі. Айлық кезең, апталық кезең, жылдық кезең. Апталық кезең көріп отырсыздар, қазір 2 ай өтті. 4 аптада 8 апта өтіп, қазір 8 жеңімпазын 2 айлық сайысқа шығып, бүгінгі таңда жеңімпаздарын көріп отырмыз. Ал бүгінгі айлық сайыстың жеңімпазын кастермен бірге өзіміз байқайтын боламыз. Себебі қазір дауыс беру жүріп жатыр. Онлайн дауыс беру жүріп жатыр. Дауыс беру, құрметті әріптестер, өте маңызды. Бұны тек қарап, көріп, тыңдау емес, және сол оқырманның еңбегін бағалап, кітаптың құнды екендігін, қай кітаптың керемет іске әсер еткендігін бағалау арқылы сіз дауыс беріп, кітапты дәріптей аласыздар. Міне қазір дауыс беру жүріп жатыр, жалғасып жатыр, тоқтап жатқан жоқ, біз керемет нәрсе дауыс беріп көріп отырмыз. Ол бізді қуантатын жағдай. Яғни сіздердің де кітапқа деген қызығушылықтарыңыздың бар екенін, қоғамдағы осы мәдениеттің қалыптасуына әрқайсыңыз өздеріңіз үлес қосатындарыңызға біз қуанып отырмыз. Ал ендеше құрметті көрермендер, сіздерге сұрақ. Осы кітаптың жобасы туралы сіздер не ойлайсыздар? Бұның тәрбиелік мәні қандай? Бұл жобаны қоғамға келгенде орны қандай санайсыздар? Бұл жоба жалпы пайдасы бар ма? Жоқ, мүмкін керек емес жоба шығар. Қалай ойлайсыздар? Сіздердің ойларыңызды білгіміз келеді. Кімге қалай осы жоба тиіп жатыр? Қалай, не айтасыздар жоба туралы? Сіздерді күтемін қанкей. Көрермендерге сұрақ. Бассам, мен өзім көрініп қалайын ба? Қандай сұрақ қойдыңыз? Құрметті, дауысым естімей қалды ма? Сұрақ. Осы кітаптан жобасының келуі, жалпына білім ордасына келіп отырып, жобаның сізге ұнай ма жоба? Жоба туралы сіз не айтыңыз келеді? Тәрбиелік мәні сіздің ойыңызша қандай? Бұл жоба сізге қандай әсер қалдырды? Сізге бір ерекше басқаша бір қызығушылық тудырды ма? Жобаның жүрісі, жобада өткен кітаптар, дәріптеліп отырған кітаптар сізге қалай әсер етіп жатыр? Сіздің кітап оқуға қызығушылығыңыз артты ма? Бұрын кітап оқығансыз ба? Жоқ, жобадан кейін кітап оқуды бастадыңыз ба? Осы түңірек аясында сіздердің ойларыңызды білгім келіп отыр. Қане, құрмет көрермендер, белсенді болайық. Саламатсыздар ма? Осы ғазизадан кейін айтайын ба мен? Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз. Жалпы, мен даусым естіліп жатыр ма? Жақсы, естіліп тұр, айта беріңіз. Жақсы. Бүгінгі өтіп жатқан, жалпы бұның алдында да апталық, апта-аптасымен өтіп жатқан кітапқан жобасы өте керемет. Жалпы рухани байлық, соның ішінде мұғалімдердің өзінің жаңағы рухани байлығы бола тұра, соны мына сайысқа түсуі ол бір керемет болып тұр. Әріптестердің жалпы соның ішіндегі әдебиетшілердің шығарманы одан ары қарай шыңдауына көп пайдасы, көмегі тиіп тұр деп ойлаймын. Және бүгінгі сайысқа әріптестеріміздің ішіндегі Разия Әбдіразақ қызы мен Балжан жаста болса бас болған Балжан әріптесіміздің жаңағы рухани құндылықты ортаға салып талдаудағы керемет әдебиетші екендігін аңғардық, және сол кітаптарды ізденіп оқуға әріптестерге үлкен көмегі тиді деп ойлаймын. Бұл жалғасын таба берсін. Рахмет сіздерге ұйымдастырып отырған мынау кітапқан жобасын ұйымдастырып отырған әріптестеріме үлкен табыс тілеймін. Жақсы, рахмет, ұлбала әріптес. Жалпы жоба сізге оң
бағасын беріп отыр ғой, сізге оң әсер қалдырып отыр. Оң әсер қалдырып отыр. Жақсы, рахмет. Я болашағы зор деп. Болашағы үлкен болашағы. Жақсы, рахмет сізге. Рахмет сізге. Тағы да көрермендерден кім айтады? Көрермендер, сіздердің белсенді болғандарыңыз бізге маңызды. Дауыс бергендеріңіз қалай маңызды болса, бүгінгі осы сұрақ жауап қатысқандарыңыз да сондай маңызды. Ақбырғызбай. Сәлеметсіз. Алмасыз ба? Дауысым естіліп тұр ма? Жақсы естіліп, айта беріңіз. Мына осы жоба керемет болып жатыр. Айтқан әдебиетшілер де оқыған нелер кітаптары керемет болып ұнап жатыр. Осы жалғасын таба берсе деймін. Балжан апаймен кімге радиоға дауыс беремін. Керемет жалғасын таба берсін. Өзіме қатты ұнады. Байқамаймын, ұнап отыр. Жақсы. Зәуре әріптес, енді ұнады деп қысқа айтып қойсам, жалпы жастарға берген тәрбиелік мәні қандай деп ойлайсыз? Зор деп ойлаймын. Тәрбие маңызы зор екен. Әлде де кітапханамызда жаңа оқырмандар шақырып осындай әдеби кітаптарды талдап болады екен. Жақсы, қатысып отырмын. Бұндай сұрақты көріп қойған жоқ. Сізге мың да бір алғыс. Жақсы сұрақ қойып отырсыз. Мағыналы сұрақ, тереңнен ойлану. Сәлеметсіз. Мен тыңдап тұрмын ба? Есім Сая деп жазып. Жақсы, естіп тұр, иә, жақсы. Айта беріңіз. Мен бір ауыз сіздерге бір не айтайын, сіз Ақмарал Мейірбекқызы. Сізге көп-көп рахмет. Сіз бүгін өте одан сайын біздің құштарлығымызды арттырып, біздің беріп жатқан дауысымыздың сапасын тексеріп осындай сұрақ қойғаныңызға бірінші сізге рахмет айтамын. Рахмет сізге де. Енді бәріміз де кітап құмарымыз ғой. Енді біздер енді 40-тың үстіндегі адам болғасын, кітапты бұрыннан жақсы оқыдық. Енді бүгінгі қарастырылған кітаптардың көбісін енді оқыдық қой. Қан мен тер дегенді болсын, мына замандастарымыз оқып отырған. Мына жас Балжан деген қызға да ризамын негізінде. Өте жақсы талдап, тілі өте жақсы екен, ұнады. Бірақ енді кітаптардың ішіндегі маған мына Разия Абдыразақ қызының несі кітабы қатты ұнады. Мен ол кітапты оқымап едім. Қазақтың жаны, иә? Иә, Қазақтың жаны деген кітапты. Себебі бұл кітапты, мына кітапты оқып талдағаннан бөлек, бұл кісінің әрбір сөзінде бір үлкен не бар екен. Мен бұл кісіні танымаймын. Бірақ та маған қатты ұнап қалды. Осы кітапты міндетті түрде алып оқып, ары қарай осы кісімен тіптеп осыны талқылағым келетіндей менің нем ашылды. Құштарлығым ашылып кітапқа. Өте жақсы, өте керемет. Мен өте осы кісіге жоғары баға беремін. Балжанға да ризамын. Мына жерде Айсұлу деген кісі де өте жақсы сөздер айтып, жақсы талдап отыр. Менің енді өзім туған жерім туралы кітап, мына Қан мен тер деген кітап. Жақсы, иә. Енді бұл кітапқа енді сөз жоқ. Бірақ та мына Қазақтың жаны деген кітап енді өте қатты ұнады. Айтып тұрған кісінің сөйлеуі, мәнері өте мәдениеті жоғары, білім деңгейі жоғары екен аңғардым. Осыны сіздерге қосып айтып жатырмын. Рахмет қосқандарыңызға. Жақсы, Сая ханым, жалпы бұл кітап, бұл кітаптың тақырып, бас тақырып бұл адам, иә? Иә. Адам. Жалпы өзі адам қоғамның бір бөлшегі, оны білесіз. Қоғам жаңа жағына өзгеріп жатса, өзгеруші бірінші адам өзгеру керек. Міне, бізде осы тұрғыда жаңағы дәстүрлі кітапханаға барып кітап оқуды ұмытып қалмай, бізде қайтадан кітап оқуға деген құштарлық, қызығушылық, кітапқа деген махаббат туындап жатыр. Міне, жобаның кереметтігін осыдан көріп отырмыз. Рахмет сізге. Өте керемет, өте керемет. Әсіресе ұстаздардың деңгейін көріп риза болып жатырмыз. Өте жақсы, иә. Жақсы, рахмет сізге де. Ал көрермендер, рахмет баршаңызға. Келесі осындай сұрақ жауап секциясын біз келесі сайыстарда жалғастыратын боламыз. Рахмет, Ақмарал апай. Құрметті көрермендер, құрметті жоба қатысушылары, біз бүгінгі кітап оқу сайысының айлық екінші шығарылымын қорытындыласақ, мінекей алдарыңызда қатысушыларымыз Құзірет Баймаханқызы Еділ Жайық, Балжан Қайратқызы Дулат Исабековтің қабын романы, Қазақтың жаны Разия Абдыразаққызы апайымыз өте тамаша талдау жасады, Айсұлу апайымыз Қан мен тер,
Сонымен, бүгінгі кітап оқу сайысының қорытындысын шығаратын болсақ, біздің көрермендеріміз, жоба қатысушыларға қоямыз. Бір сағат уақыттарыңызды бөліп осындай эфирді көріп жатқандарыңызға рахмет. Сонымен, кітап оқу сайысының жүлделі үшінші орын иегері Абдырхалықова Айсұлу апайымыз. Біз сізді құттықтаймыз. Келесі екінші орын иегері. Мы сегодня спали дальше, а на дрозах заразя поймем. Сонмен кітапхан кітапқу сайысының айлық кезеңінің жеңімпазы атанып, жылдық кезеңге жолдама алған. Жаста болса өзінің білімділігін көрсете білген Балжан Қайратқызы бірнеше орын. Бүгінгі біздің кітапхан сайысының жеңімпазы 74% дауыспен бүгінгі бірнеше орынды кезеңге жолдама алған. Құрметті қатысушылар, құрметті көрермендер, мінекей алдарыңызда барлығын көріп шықсаңыздар. Байжанова Гүлзат апайымыз 2%, Қадырбек Балжан Қарғын романымен 74% дауыс жинаған, Әбдіразаққызы Разия апайымыз 18% дауыс жинаған, Айсұлу Абдырхалықова апайымыз Қан мен тер романы арқылы 6% дауыс жинаған. Барлықтарыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз, және де біздің кітаптан кітап оқу сайысының бізде жаңағы кітаптарымыз бар, өздерінің кітаптарымыз бар. Балжан апай, бізде Түркістан облысы адами әлеуетті дамыту басқармасы, білім беруді дамыту орталығының оқуға құштар мектеп, оқуға құштар ұлт жобасы аясындағы кітапхан кітап оқу сайысының апталық кезеңіне белсенді қатысып жеңімпаз атанған үшін Қадырбек Балжан Қайратқызы марапатталады. Және де жылдық кезеңге жолдама алды. Балжан апай, біз сізді құттықтаймыз, және де сізге отбасы хрестоматиясының логотерапия немесе өмірге құштарлық кітабын сыйға тартып өтеміз. Жүлдеңіз құтты болсын. Балжан апай, қорытынды сөзіңіз болса? Дауысы енді қосылды. Айта беріңіз, дауысыңыз естіліп тұр. Рахмет. Ең алдымен ұйымдастыру алқасына зор алғыс білдірем. Бұл жерде менен де тәжірибесі жоғары, және де менен де менен де үлкен апайларда отыр. Мен әлі де олардан болсын, үйренерім өте көп деп ойлаймын. Алдағы уақытта жарыс жалғасын таба берсін, себебі бұл кітапты талдау жүйесін қалыптастыруға, және де көпшілік ортада сөйлеуді қалыптастырады деп ойлаймын. Және бұл кітапхана атты жарыстың ұйымдастырушыларына көп алғысымды білдіремін. Рахмет. Ендеше біз кітапхан кітап оқу сайысының айлық кезеңінің бүгінгі шығарылымын осымен аяқтаймыз. Тағы да жеңімпазымызды құттықтаймыз. Балжан апай, сізді жылдық кезеңде күтетін боламыз. Құрметті жеңімпаздар, марапаттарыңыз құтты болсын. Кітап оқудан қол үзбей құрмет ағайын. Сау сәлеметті болыңыздар. Қолыңыздар. Да. Сау сәлеметті болыңыздар.